Еліміздегі ішкі туризмнің өзге шетелдік елдермен бәсекелес бола алмайтыны жасырын емес. Ақжайық өңірінде тарихи орындар, суға шомылатын жағажайлар мен мәдени нысандары өте көп. Өлке тарихы да бай, алайда осы турист қызығатын орындарға баратын жол бойындағы санитарлық гигиеналық орындар жоқтың қасы. Өзге елдер күректеп ақша тауып отырған туризмді дамыту мәселесі облыстық әкімдікте өткен жиында талқыланды. Атқамінерлер ішкі туризмді дамыту үшін қандай жұмыстар атқарылып жатқанын жіпке тізді. Ендеше Ақжайықтың ішкі туризмі қалай дамиды, оны кімдер дамытады? Жауапты тұлғаларға аймақ басшысы қандай тапсырма жүктеді? Толығырақ келесі жетте. Өңірде көрікті жерлер жетерлік, осы көрерге көз керек, көрікті мекендік өзгеге танытып, шетелдік туристер тарту мәселесі күн тәртібінен түспей келеді. Атқарушы билік шетелдік саяхатшыларды шақырмас бұрын ішкі туризм дамытуды көздеп отыр, десек те туризм саласында шешілмеген түйін көп. Өңірде туризм ассоциациясының өкілі Айболат Құрымбаевтың айтуынша, аталған салада ақсап тұрған қыруар шаруа бар. Соның бір шетін шығарар болсақ, ордадағы Жәңгір ханның мазары мемлекеттің қамқорлығына өтпеген саяхатшыларға тарихи немесе тарихи орындарға жеткізетін жол сілтемесі жасақталмаған киелі нысандардың басында ақпараттан түк деректен тым жоқ. Өкінішке орай облысымызда мына оқиғалар күнтізбесі деген жұмыс жасалмай тұр. Себебі қай жерде қандай оқиға, қандай шара болатыны біздер айта алмаймыз. Не себептен? Себебі тұрақты күні белгілесе, оның да жаңағыдай халық біліп, және қала қонақтары білсе, ол сол жерге барып, жаңағыдай қатысар еді. Мысалы, қазіргі уақытта біздерде осы жылы жалпы жоспарда бар екен, мына жайық қыраны бүркітшілер сайысы деген бар. Атқамінерлердің келтірген ақпараты бойынша 2015-2019 жылдары аралығында аймаққа саяхаттағандардың саны 15%-ға артқан, ал биыл түрлі мәдени нысандарға 17 мың туристтің табаны тиіпті. Аймаққа сапарлап келген меймандарға ақпарат беру үшін алдағы уақытта әуежайда визит орталығының кеңсесін ашпақ. www.visit.uraz.kz сайтынан табылады. Бұл платформада облыстың туристік объектілерінің интерактивті үшті картасы, туристік бағыттар, өңірдің көрікті жерлері, ойын сауық орындары, аңшылық және балық аулау объектілері, туралы ақпараттар, қолөнершілер, бейнероликтер жоспарланған іс-шаралардың күнтізбесі және басқа да ақпараттар орнатылған. Өңір тарихи орындарға толы, солардың бірі Хан ордасы кешені. Нысан қазір республикалық маңызы бар ғимараттардың тізімінде. Тұрғындар мен келуші қонақтарға демалу үшін жағдай жасау мақсатында өткен жылы Хан ордасы алдында түрлі ойын құрылысы бар балалар ойын алаңы, стрит воркаут алаңы, субұрқақ пен жарық шамдары орнатылған жастар саябағы қолданысқа берілді. Бұған қоса биыл Хан ордасы алдында футбол алаңы салынады. Жазғы маусымда туристер көптеп келетін орынның бірі Шалқар көлі. Ақжайықтың інжу маржан саналатын көлдің суы түрлі дертке дауа, алайда жыл санап көл суы суалып барады. Су айдынның жағасында келушілерге жүздеген киіз үй тігіледі. Биыл 30 қоқыс жәшігі қойылыпты, және жағалау 5 жылға жалға берілген. Демалушылардың басым бөлігі Шалқар көліне келеді. Жылдан шамамен 30 мыңға жуық адам. Бұл жерде ай жарым, екі ай уақыт мерзімде демалады. Сондықтан бұл жерді толықтай инфрақұрылыммен жабдықтау, келушілерге барынша жағдай жасау басты мақсат. Аталған бағыттарда санитарлық тазалық пен күтіп ұстау жұмыстарын жастар ресурстық орталығы, жасыл ел еңбек лагерлерінің жастарымен, еріктілермен және ауылдық округ әкімдіктерінің көмегімен ұйымдастырудамыз. Жиында электронды билет мәселесі де әңгіме болды. Облыста орналасқан мәдени нысандар билеттерді Тикетон немесе Тикетон 07 сайты арқылы саттыққа шығаруы тиіс. Алайда Ерлан Амандықовтың сөзіне сенсек, билеттердің жартысы ғана осы сайттар арқылы саудаланып, қалғаны ешкім бақылай алмайтын кассалық жүйеде сатылып жатыр. Және қалалық мәдениет және демалыс саябағындағы сауда да әкімнің назарында. Жиын соңында облыс әкімі туризм саласын дамытуға тиісті тапсырмалар жүктеп, инвестиция тартуды тапсырды. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.